филиппинде вирусты таратқандар сотталады ел президенті родриго дутерте осылай деп мәлімдеді қазір елде індет өршіп тұр соңғы бірнеше аптада мұнда кеселдің тарауы төртесеге есеге өлім жетім екесеге есеге көбейген осылайша ел бойынша коронавирусты жұқтырғандар саны 70 мыңға жұқтады. 1835 науқас көз жұмды сондықтан билік қатаң шараларға көше бастаған сондай ақ денсаулық сақтау министрі күнделікті тестілеу санын ұлғайтатынын хабарлайды Бүгінгі дейін 1 миллионнан аса тұрғын коронавирусқа тест тапсыр тапсырып үлгерген жені елемегендерді қатаң жазаға тартуға көшеміз Тепті тұрғындарды түрмеге қамауға дейін барамыз адам көп жерде бетперде тақпау әлеуметтік арақашықтық сақтамау аса ауыр қылмыс саналады себебі сіз тек өз өміріңізді емес сол жердегі қаншама адамның өміріне қауіп төндіресіз